Ассалаумағалейкум бауырлар, Еркебұлан Тоқтар бауырымыз бен Марселдің жекпе-жегі бұл жолы тағы да болмай қалады сияқты. Неге? Мына видеоны асықпай түбіне дейін көріп саңдар не екенін айтатын боламын. Жалпы бұл видеода Еркебұлан Тоқтар бауырымыздан бөлек басқа қазақ ММА жауынгерлері туралы жақсы жаңалықтарымыз бар. Өте қызық видео болады, до конца көрсек жігіттер, кеттік бастаймыз. Енді Еркебұлан мен Марселдің жекпе-жегін айтамын да, бұл жекпе-жекті бүкіл Орта Азия күткен үлкен жекпе-жек та, бұл бәрі аңсап күтіп жүрді. Бұған дейін бұлар төбелесу керек болатын, бірақ ол кезде Марсел жарақат алып қап болмай қалды жекпе-жектері. Енді міне екінші рет бұйырса наурызда төбелеседі деп жатыр. Төбелескенде кулачка ғой деймін да бұларда. Сол жекпе-жек өткізгелі жатыр наурызда. Бірақ мен ойлап тұрмын да, бұл жол тағы болмай қалады бұлардың жекпе-жегі деп. Мына екі жігіттің бір-бірінен ерегескенінен есіп қалдым да, бір-біріне әңгімесі бүйтіп жатыр. Марсел Еркебұланға айтады да, мен сенің весіңе өтіп төбелескелі жатырмын дейді да. Оған Еркебұлан айтып отыр: сен менің весіме емес, керісінше мен сенің весіңе түсейін деп жатырмын дейді, 70-ке дейді. Осылар бұл жолы бар ғой. Осы веске келе алмай, тағы да жекпе-жек болмай қала ма деп қорқып жатыр ме? Бірақ Құдай сақтасын, олай болмаса екен. Бұл жекпе-жекті мен өзім де сіздер сияқты аңсап күтіп жүрмін да. Бір кезде таза қуанған едім бұл екеуі төбелеседі деп. Төбелеспей қалды да. Енді ештеңе болмай екеуі төбелессе екен аман-сау екенсіні. Мен де күтіп жүрмін да бұл жекпе-жекті. Жаңағы өз ойымда бір жаман ойымда енді бұл екеуі жаңағы салмаққа келе алмай, тағы бір ойым бар да, бұл екеуі біріншіден салмаққа келе алмай қалып жекпе-жек болмай қалады. Екіншіден гонорарға келе алмай қалады. Еркебұлан көп ақша сұрайды. Олар бір жыл бұрын төбелеспек болды ма? Бір жыл бұрынғы Еркебұлан мен қазіргі Еркебұлан екеуі екі уровень да. Еркебұланның былай төбелесі де күшейді, одан кейін оның гонорары да өсті да. Былтырғы Еркебұлан мен қазіргі Еркебұлан екеуі екі бөлек та енді. Еркебұлан көтерілді. Базар жоқта төбелесі, не десем болады? Қалай айтуға болады? Тәжірибелі. Қысқасы төбелесі де мықты болып кетті, бірақ оның ақшасы да өсіп жатыр да, жаңағы алатын ақшасы да. Бірінші себеп, бұлардың жекпе-жек болмай қалудың екі себебі бар. Біріншісі, бұлар веске келе алмай қалады. Екіншісі, гонораға келе алмай қалады. Осы екеуі дұрыс болса, бұл жекпе-жек 100% болады, кесінің ауызы. Сол жігіттер, жалпы не ойлайсыздар? Еркебұлан мен Марсел, бұлар қазір кулачкада төбелеске жатыр ма? Кулачкада көбісі айтып жатыр да, кулачка болса Еркебұлан алады деп жатыр. Егер ММА болатын болса, Еркебұланда шанс жоқ деп жатыр да. Жаңа кулачка болса Еркебұлан алып қояды, сонда Марселге шанс жоқ деп жатыр да. Олай деп Марселді нетпеңдер. Бұл жауынгер, бұл төбелесіп жүрген бала да бұл. Көшеден біреуді әкеле салсаңдар айтуға болады жаңағы, Марселде шанс жоқ деп. Мынау төбелесіп жүрген бала, тірі адам ғой. Таяқ жемес үшін әрекет жасайды оған яқты. Одан кейін бұл кәдімгідей профи боец та бұл. Бірдеңе жасайды, Еркебұланды құшақтайды, жаңағы клинчқа барады, шаршатады. Тірі адам тіршілігін жасайды ғой. Жаңағы шанс жоқ деп айтуға болмайды. Кулачкада екеуі шықса деп. Кулачкада шықса, Марселде шанс жоқ, анау мынау деп отыр ғой. Олай деп менсінбеуге болмайды. Еркебұланға дұрыстап дайындалу керек. Сол. Жалпы әдем жекпе-жек болайын деп отыр. Бүкіл Орта Азия күткен. Аман-есен әкесін алыс төбелессе екен бұл екеуі. Саламат Исбулаев бауырымыз ПФЛ-дегі алғашқы жекпе-жегін сәтті өткізіп жеңіске жетті. Оның қарсыласы анау мынау емес, осы ПФЛ-дегі бұрынғы чемпион болды, ойлаңыздар. Бірақ Саламаттың ана сен чемпионсың ба деген жоқ. Бірінші раундта тұрды да бытшын шығарып техникалық нокаутпен ұтып алды. Енді бұл жерде ойлап қалмаңыздар. Мына бұрынғы чемпион әлсіз екен, бір раундқа шыдаған жоқ, мынауың әлсіз ба деп. Мынау әлсіз емес, қалай әлсіз болады бұл? Бұрынғы чемпион болып тұрса, қалай әлсіз болады мынау? Әлсіз емес бұл. Бұл жерде бұл әлсіз емес, біздің Саламат мықты болып тұрды. Бірден айтайын, қазір Саламаттың салмағында чемпион жігіт, Дағистандық жігіт. Мына Хабибтің командасында, Хабибтің бауыры болып келеді. Мавлид Хайбулаев дейтін жігіт, білетіндерің бар ма? Сол Дағистандық жігіт өткенде мына Саламаттың қарсыласы чемпион болып тұрғанда осымен төбелескен болатын. Енді өздерің ойлаңдар да, Дағистандық жігіт Хабибтің командасында жаттығады. Хабибтің командасында жаттығатын жігіттердің қалай төбелесетінін білесіңдер, қалай мықты екенін білесіңдер. Сол өткенде мына бұрынғы чемпионмен төбелесіп, 5 раунд бойы төбелесіп жүріп, 5-ші раундта әрең жеңген болатын. Ал біздің Саламат тұрып оны 1-ші раундта жеңіп кетті. Сонда Саламаттың деңгейімен, жаңа Саламаттың қарсыласының деңгейін өздерің ойлай берсеңіздерші. Айтып отырмын, мынаны Дағистандық Хабибтің командасында жаттығу жасайтын жігіт 5 раунд бойы төбелесіп жүріп әрең жеңген болатын 5-ші раундта.
сонда мынаның қандай мықты жауынгер екенін өздерің ойлай беріңдер. Енді Саламат қазір мына жеңгеннен кейін өзін қателеспесем рейтинг бойынша 3-ші орында тұр ғой деймін. 3-ші орынға кірді ма, кірмеді ма? 3-ші орында деген әңгіме естіп қалдым, базар жоқ. Мына Саламаттың салмағында чемпион жайлы әңгіме айтайын. Малвид Хайбулаев дейтін жігіт. Мына жігіттің төбелескені маған ұнайды, жақсы төбелесіп қояды. Дайсаны жігіт, Хабибтің командасына жаттығу жасайтын жігіт, бірақ мынау қатты күресе бермейді. Тік тұрып төбелесіп қояды арасында. Әдемі төбелеседі. Тік тұрып төбелескенін айта алмаймын. Бір нокаунты бар, тізеге салып құлататын. Ананы көрсеңіздер, кинодағыдай анау. Болашақта мынау біздің Саламатпен төбелесіп қалатынымызда Саламат мына жеңіп алады. Мынау Хабибтің командасына төбелеседі, анау мынау деп отырмын ғой. Бірақ мынау көбіне тік тұрып төбелеседі. Одан кейін күресі бір Хабибтің командасында жаттығу жасайды деп айта алмайсың мынаның күресіне қарап. Мықты күреседі. Бірақ Хабибтің командасындағы қай деп айтсам болады, Хабибтің командасындағы күресі ең әлсіз осы шығар деп отырмын. Қысқасы сондай бауырлар. Мына Саламатты айтып кетейін, жаңағы 3-ші орында тұрса рейтинг бойынша бұл 3-ші орын дейтін өте керемет. Егер чемпион біреумен төбелесіп атып жарақат алып қалатын болса, чемпионның қарсыласы орнынан біздің Саламат шығып кетуі мүмкін. Сондай әдемі позицияда тұр. Одан кейін ПФЛ бірден біздің Саламатқа бұрынғы чемпионды бергеніне қарағанда Саламаттан үлкен үміт күтіп отыр да. Енді осы Еркебұлан мен Марселдің жекпе-жегі туралы елдер былай деп жатыр да. Бәрі айтады да, стойкада болса, кулачка болса Еркебұлан жеңеді, ММА болса Марсел жеңеді дейді. Бәрі сөйтіп айтыр. Онда бүйтейік. ММА-да болмасын, кулачкада болмасын. Ал бүйтейік. ММА-да керек жоқ, кулачкада керек жоқ. Екеуі қандай бар? Тайский бокс, болмаса кикбоксингпен шықсын әкесін. Қолмен ұруға да болады, аяқпен де теуге де болады. Ал керек болса. Болмаса жаңағындай болса, ММА немесе кулачка болса, ММА-ға шығып Еркебұланның аяғын тарып тастап, Еркебұлан жеңіп қалса ертең айтады. Еркебұланның күресі онша емес, обал болды, анау әділ емес деп айтады да. Егер кулачка болып, Еркебұлан Марселді ұрып тастаса тағы айтады. Марселдің стойкасы онша емес, Еркебұлан кулачка мықты, анау Марселге обал болды деп тағы айтады да. Онда екеуіне де жоқ. Екеуі әкесі жаңағы кикбоксинг ба, тайский бокс ба, сонымен төбелессін. Қол аяқ тіпті әдемі ғой, қолмен де деуге болады, аяққа да деуге болады. Сендер керек болса. Болмаса күресте жоқ, ММА да жоқ, стойка кулачка да жоқ, тайский бокс, майский бокс да жоқ. Екеуі жүгіруден жалсасасын әкесінің аузы деп қуып кетсең, қысқасы әдемі жекпе-жек бойын деп тұр. Күтейік. Ештеңе болмай, екеуінің ешқайсысы жарақат алмай, бәрі әдемі болып жекпе-жек болса екен, қанша күтті әкесін аңсап жүр әкесі.